Ерболат Шаймарданұлы Шаймарданов төтенше жағдайлар басқармасының өртке қарсы қызмет жүйесінде 1967 жылдан бастап еңбек еткен. Қызмет жолында өзін сауатты және еңбек сүйгіш офицер ретінде көрсете білді. Ауыр климатты жағдайларда қызмет етті. Жеке құрам басшылығына үлкен тәжірибесі бар. Зейнетке шыққаннан кейін және қазіргі уақытқа дейін жас қызметкерлерге тәлім беріп келеді. Осы мерейлі кеште жиналған жұртшылық осыған ерекше тоқталып өтті. Бүгіннің ұстаздарының алды облыстың басқарма басшысына дейін көтерілген кісілер. Сондықтан ұстаздың қадірлей білген адам көрсетпейді. Сондықтан сізге Ерболат Шаймарданұлы бүгінгі мерекеңізбен құттықтай тұрып, сол шәкірттеріңіздің атынан дейін ба рахмет айтамын. Төтенше жағдайлар саласында қалтықсыз 20 жылдан аса қызмет атқарған зейнеткер мінсіз қызмет үшін 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі медальдерімен кеңес милициясына 50 жыл, еңбек ардагері, Павлодар облысына 75 жыл мерейтойлық медальмен, Павлодар облысының құрмет грамоталарымен марапатталған. Ал мерейлі күні Ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері төс белгісін тағынды. Мерейлі күн Екібастұз қаласының төтенше жағдайлар басқармасы бастығы азаматтық қорғау полковнигі Бауыржан Кабижанұлы Ешматов, өртке қарсы мемлекеттік бақылау бөлімінің бас маманы Ботагөз Әкімжанқызы Раскелдинова, нөмірі 32-ші өрт бөлімінің бастығы азаматтық қорғау подполковнигі Қайдар Қамзаұлы Ақжоловтарды құрметті демалысқа шығару рәсімімен жалғасты. Өрт сөндіру қызметіне елеулі үлес қосқан бұл жандарға жүрек жарды лебіздер айтылып, шағын сыйлықтар мен гүл шоқтар табысталды. Әрине, мерекелік кеш әсем әуенге толы концерттік бағдарламамен жалғасын тапты.